10% каждому продажнику это выделяется. Это мы хотим их, потому что сен то ли продажа, то ли она да будет. Опять-таки фокусом. Твое дело это что делать? Твое дело все это организовать. А каждый человек, когда каждый человек делает свое, тогда может масштабироваться. Когда каждый человек, вот, если есть потолок, например, да, если есть потолок, если өзін ойлашы вот так вот, если мен бір өзім жұмыс жасайтын болсам, я в день могу, например, одно видео закинуть, один прямой эфир сделать, да, например, и максимум, там, сколько, 5 человек консультацияға, это максимум мен өліп қалмасам, например, шаршап өліп қалмасам, это 5 адам мен максимум консультацияға алу мүмкін. И максимум, там, 5 адаммен переписка жасап, 5 адамға, допустим, онлайн курс сату мүмкін. Это в идеале, это максимум. Даже вот этого вот не будет. Понимаешь? Это максимум, да? Потому что каждый адаммен сөйлесу керек, каждый адаммен не қылу керек, олардың чегін жүріп, әрқайсысына доступ беру керек, да, например, уақытты белгілеу керек, да? Если я все это буду делать сама, у меня вот консультация, допустим, 150 000 тенге ма? Ну, если 150 000 тенгеден у меня будет реальная консультация, я в день могу только 2 человека взять. Если разбор, то только 5 человек взять. Это по 50 000. То есть 150 000 тенгеден или 2 адам алам, то есть 300 000 тенге, я, или 50 000 тенгеден 5 адам алам, 250 000 тенге. В среднем, окей, 300 000 тенге деп алашы, окей, да, это максимум, да, понимаешь? Я? И онлайн-курс 5 адамға, допустим, по 25 000. Это тоже, сколько там будет? 125 000. Плюс 125 000 тенге, я? Болды? Я больше никак не могу заработать. Марафон, там, практикумы, офлайн курсы, офлайн эти, забудь, қой. Потому что на вот это вот 2 сағат уақыт кетеді. Если разбор, то 4-5 сағат уақыт кетеді, 4 сағат уақыт кетеді. А если вот это қалған там 2 часа я выделю на вот это, допустим, да, это будет вот это максимум, потому что мен, извини меня, робот емеспін ғой. И посчитай, в месяц, когда мы считаем, көп адам дұрыс санамайды, да, 30-ға көбейте салады, да. 30-ға никак көбейте алмайсың, потому что у тебя сен ауыратын күнің бар, балаң ауыратын күні бар, басқасы бар, выходные күндерді алып тастаған кезде, 8 дней отбираем, это уже 22, еще плюс-минус 2 дня еще отбираем, получается 20 дней. Мынау, 150 000 тенге плюс 300 000 тенге. 450 000-ды 4,5 миллион, 9 миллион, ба? 9 миллион, это будет у меня, если я в идеале работаю, мен робот болсам, например, өліп қалмайтын, ауырып қалмайтын, робот болатын болсам, я максимум вот это вот могу сделать. Но мынаны жинау үшін, извини меня, столько контента должно быть, даже это никак, извини, сен прогревтің өзіне, знаешь, да, күніне 2 сағат уақыт кетеді. Это столько энергии, не салам, не тем, и тем ба, битем ба, например. Это максимум, это в идеале прям енді сұмдық клиенттер енді өзімен өз кеватыр, аспаннан ұшып кеватыр деген өзінде, вот это вот максимум. Понимаешь? Реально қарау керек та ситуацияға. А мынаны жинаудың өзіне, дорогая моя, столько всего контента салуымыз керек, да? Там тиктокқа күніне 3 видео салу керек, дұрыс па? Инстаграмға рилс, допустим, я, күніне 1 рилс, это минимум болу керек. Это всегда должно быть вот это вот. Марафоны должны быть, офлайн курсы должны быть, онлайн там вебинары должны быть, да? Просто мынаны жинаудың өзіне. Это элементарно. Ну извини меня, мынаны жинаудың өзіне. Столько всего должно, это никак я не осилю. Поэтому мне нужны люди, которые будут это все делать. Понимаешь?
А когда у меня есть люди, которые делают, например, алайықшы, допустим, ладно, көтеріп қоя салайын. Ой, істеді ғой енді. Которые, допустим, на жерде видео салу, монтаждау, это столько времени отнимает, вот это вот, қара, если в идеале вот это вот делать, 5 адам, 4 сағат деп алайықшы, да? 4 сағат мынаған кетеді, мыналарға 2 сағат кетеді, жоқ 0 дегенде, я? Это 6 часов. Одно видео, например, на что делать? TikTok, Reels, мыналардың бәрін түсіріп, монтаждап салу үшін сколько времени уходит? Это 2 часа уходит. На TikTok 3 часа? Да. 3 видеоны, я. 3 видеоны, просто 3 видеоны, күнделікті салатын 3 видеоны монтаждап салу үшін, да. Reels'қа. Reels уже качественный болу керек. Сен оны не ойланам, не салам, не айтам, оның текстін жазу керек. Например, оның бәріне это на одно только видео уйдет 2 часа, пока сен соны салып, мақыл, студияны санамақ қойық, да, например, студияға бару келу жол санамаған өзінде, да, например, 24 сағат бойы офиста отырған өзінде, да, это сюда уже 2 часа уходит. И, например, марафон, анау-мынау, это уже 3 часа в день. Прямой эфир, там, басқа нәрселерге, да, қара, 3 сағат, 2 сағат, 2 сағат, 4, 7 сағат па, 9 сағат и 13 сағат па, 13 сағат сен жұмыс жасау керексің, да, чтобы вот это вот заработать. Күніне. А енді не считая сен 8 сағат, мін 13 сағат плюс сен 8 сағат ұйықтайсың, қанша болды мына жерде? 24-тен асып кетті. Болды ғой? Өмір сүріп роботсың ғой сен. Или ұйықтамауың керек. 21 сағат. Ну, 3 сағат. Тамақ болды ма сонда? А где смысл? А зачем жить? Понимаешь? Зачем столько работать и зарабатывать только как робот? А где ты будешь жить? А где ты будешь с семьей? А где ты будешь гулять? А где ты будешь там кайфовать, да? А какой смысл? Ақшаның артынан қуу деген вот это вот, понимаешь? Ақшаның артынан қуып кеткен деген вот это. Не то, что там біреумен ұрсып қалу ақша үшін. Это не это. Вот это вот ақшаның артынан қуып кету деген сөз. Я так и работала. Я вот так и работала. Это 3 года назад. Я домой не ходила. Түнімен жүре беретін. Алматы, басқа жақ, басқа қалаларға. Тура жүре беретін мен. Потому что мен үйге бармайтын, бала шағам бар, ата-енем қарап отыр қойшы деп жүре беретін тұғым. Мен үйге вообще көңіл бөлмейтін тұғым. Кешкі сағат 6 болды, садиктен балдарды алу керек, үйге бару керек, бәрі бір тұғын мағанша. Потому что мен жұмыс, ақша деп кетіп қалған тұғын, да? Потому что мне столько долгтар тұрды, мне надо было это все закрывать. Когда я закрывала долги, я так и работала. Я в день за 24 часа я работала там 15-16 часов. Реально я сондай жұмыс жасайтындығым. Ол кездің өзінің темасы, например, жаңағы нелер, презентациялар, адамның клиенттермен сөйлесу, анау, мынау, тренинги, там это. Жиналыс, ойбай, азанда офиста қонатын тұғынбыз, үйге сағат 2-де, 3-де баратын тұғынбыз, азанда сосын сағат 8-де шығып кететін. Вот так я работала. Что думаешь, 15 миллионов с небес, что ли, упали? А то, что ты знаешь, как это можно применить? Например, жалқауланбау керек, да, просто. Ламинирование жасайтын болғанда, мен даже ламинирование жасайтын болғанда, и сол білімімді, например, қайқа не істесем болады. У тебя көп нәрсе білемін да, и хорошо. Түсіндім. Мынаны бітіре салайын да? Вообще, делегирование туралы айтып жатырмық қой біз, делегировать, я? Осыны бітіре, сосын твоей темой займемся. Вот когда, а теперь как это делегировать? Делать этот же чек, но работать в день там по 2-3 часа. Да?
делать эту же работу, но ты работаешь в день 2 сағат қана. Это как? Это ты продаешь не 5 консультаций, разборов, а только 1 разбор в день. Потому что 2 разбор өліп қаласың шашап, да? Только 1 разбор или 1 консультацию, дейікші, 150 000 тенге. Но ты по курсу продаешь без ограничений, потому что там онлайн доступ. Как? Потому что здесь есть человек, который отвечает на вопросы клиентов и продает, и открывает доступ. Есть человек, которому ты платишь 100 000 тенге, менеджерге, да, допустим, за менеджерство, который он отвечает, это, доступ аж вперед, все. Но зато ты в день сколько продаж делаешь? Это во-первых. Во-вторых, ТикТок. Түсіресің сам видеоңды. Болды. У тебя на это уйдет негізінде какой-то бір ойланғанымен, там, дубляж жасағанмен, ары кетсе 20 минут шығар. Прям ары кетсе, да. Не 2 часа, когда ты сама все делаешь, а 20 только минут. Это максимум. 3 видео это по 2 минуты, да? 6 минут кете ма? Четко. Там плюс-минус, анау-мынаумен 20 минут это максимум, да? Получается, здесь у тебя 1 только, окей, 2 сағат уақыт кетті ма? Я? И 20 минут плюс ТикТокқа, 20 минут плюс там рилсқа, да? Вот. Остальное ты ничего не делаешь. И то, TikTok рилстарды, если күнделікті түсірсең, это вот так вот. Но и то TikTok рилстарды ты можешь за час снять и уйти. И за тебя кто-то будет монтировать, который и этому человеку где-то ты платишь там 50-100 тысяч, да, например, да? Просто монтирует все. И есть 1 человек, который на проценте, кому выгодно много продаж делать, потому что ему же не выгодно, ол 100 000 тенге алады, оған процент не жоқ қой, оған выгодно емес қой, келген нені клиентураны ғана ашып береді базаларын, например, деген сияқты, да, тексереді, болды, все. Монтаж жасайтын адамға ему тоже не выгодно, да, былай қарап тұрсан, да, как бы. Есть 1 человек, который там на какой-то процент, который все это будет контролировать. Дело эксперта, это снимать, делать, говорить продукта, да, болу керек, да, миының бәрі ше, ойының бәрі продукта. Не айтам, клиенттерге қалай жеткізем, вот аудиторияма қалай жеткізем, аудиториямды қалай түсіндірем, аудиторияма не берем, курста не айтам, как сделать так, чтобы они поняли, как сделать так, чтобы у них был результат. Вот оста болу керек, да, фокусы эксперт, то есть мой не. А твоя работа это все организовать. Их работа, мыналарда мынаның жұмысы жоқ, мынаның бәрінде. Это наше с тобой дело. Но почему я получаю больше? Почему? Потому что ответственности у меня больше. Если кто-то за какой-то продукт будет иметь претензии, он придет ко мне, не к тебе, не к нему, понимаешь? Если мы пообещаем что-то, например, бір жасаймыз, курс жасаймыз или там консультация жасаймыз деймін, да? Ты поговоришь с клиентом, да, например, да? И консультацияны өткізбей қойсам, мен, например, саған келмейді ғой, с меня же будет спрос. Или он покупает курс, но доступ не открываешь ты. Или там вот этот человек какой-то, да? Энный человек, да? От кого будет спрос? От тебя, что ли? От меня же. Не от него. От меня будет спрос, понимаешь? Монтаждаған кезде, то есть видеода мен не айттым. Сен монтаждадың ғой деп сұрамайды ғой мынадан. Кім айтты? Это же с меня же будет спрос. Я должна документами ИП заниматься, налоги платить, да, дальше. У меня своих забот вот там, да, хватает. И вот тогда мы можем безограниченно делать это все. Когда мы делегируем, понимаешь? Енді дело в одном. Ты говоришь, я это умею, я?
Но как сделать так, чтобы бәрін жасағым келеді андай. все и сразу хочешь? Когда человек все и сразу хочет, он ананта білет, и бәрін жасағысы келеді, да? И бәрінен ақша тапқысы келеді, да? Иә. На самом деле так не бывает. Ты должен быть профессионалом в одном. Например, мен тек қана анау қарыз туралы ғана білмеймін ғой. Например, Әйгерім ханым, например, ше. Әйгерім Она деген всё кім еді? знает, например, мысалы қазір андай команда құрып жатыр, SMM қыздары білетін команда құрып жатыр да, и содан да процент. Рысалдиева ма? Я Рысалдиева. И она нені те білет, например, ше. Она началась с чего? И Ананта. Хорошо, она началась с чего? Доход, не знаю даже. Она с чего начала, ты знаешь? Не знаю. Она аспаннан салбырап түсіп па сөйтіп? Жоқ, Она первый миллион как заработала, ты знаешь? не знаю. Сен бірінші со жақтан бастап қарасай. Тебе кажется, что она вот так вот келді да, топ етіп жерге түсе салды? Да? Не топ етіп емес. То есть, Қазіргіні айтып жатырмын да, қазір уже ана может, сіз айтып жатсыз типа только бір ғана неден эксперт болу керек деп ше. да, Но она же бір ғана неден емес қой. это не значит, что человек... То есть, Нанай, да, смотри. У нас люди как хотят, как ты. Сразу бірнеше сфера жасап тастай салғысы келеді, да? Потому что На- денег много будет. Нет, извини меня. На самом деле, человек, чтобы подняться, Сайдмурат Давлатов айтады да. В общем, Сайдмурат Давлатов айтады да, әр адамның 7 источник дохода болу керек дейді да. И біз қалай түсінеміз оны ше? Қалай түсінесің? 7 источников дохода. Мы понимаем вот так вот примерно. У тебя это примерно вот так вот, да? Сен ламинация жасау керексің, видео жасау керексің, таргет жасау керексің, ютубпен айналысу керексің, рилс жасау керексің, сосын Сосын тағы бір марафон жасау керексің, обучение, разбор. В общем, осылайынан жасау керек деп 7 источник дохода ты типа так же создаешь, да? Yeah. Как бы, да? На самом деле это не так. Он говорит как? Я когда-то тоже так думала. Ты думаешь, только ты что ли знаешь это, да? Хорошо, Харсай? Ананта жасайлам, обучение жасайлам. Ты думаешь, смотри, ты думаешь, да? Например. Ты думаешь, что так, давай, видео жасай аласың, я? Думаешь, я что ли не могу? Я тоже могу, да? Я тоже могу. Там таргет, думаешь, я что ли не могу? Я тоже могу. Просто басымды қатырғым келмейді да бұларға ше. Дальше что? Да, когда-то я делала и таргет, и видео, и документации, и знаешь, что я делала? Я делала оформление тойға, 3D оформление делала, да? Я и оформление знаю, как делать, да, например, ше. Я готовить умею, күшті готовить умею, білесің өзің, как я готовлю, например. Иногда я тоже хочу, готовить еткім келеді, деп, да, например, может, фудблогер болғым келеді, может, ресторан ашқым келеді, деген сияқты. Я умею гүлдерді не қылуға, букет делать, например, да. Что я умею? Я и то умею, но Давлатов как говорит, если у тебя есть один магазин, тип продуктовый, первый источник дохода, допустим, это самый выгодный дикшн, например, да, это продуктовый магазин. 7 источников дохода это не вот это вот все. Біресе продуктовый, бір магазин ашып алдың, продуктовый. Одан кейін, так, продуктовый магазин бар, енді кафе ашайын. Енді клининговый компания ашайын деген нәрсе емес. Понимаешь? Не факт, что у нее все будет хорошо. Дай Аллах, будет все хорошо. Не қылсын. Но у нее как было, понимаешь? У нее как было. Давлатов говорит, первый продуктовый магазин істедің ба, второй источник дохода это у тебя второй продуктовый магазин. Понимаешь? Третий продуктовый магазин. Четвертый продуктовый магазин. Сделай, дейді, да? Пятый продуктовый магазин. Шестой продуктовый. Седьмой продуктовый магазин. Потом сен басқа сфераға көш дейді.
Она как сделала? Поднялась на одном. Она там не скиталась. Айгерім. Она полуфабрикат деді ма? Она знаешь, сколько лет? Қатып тұрды сол полуфабрикатта. Кішкентай неден ашты да? Кішкентай цех ашып қойдым. Бұл Сарыағашқа ғана жіберіп жатырмын. Бұл енді ары қарай так, киім магазин ашсам бекен деген жоқ қой ол. Она как сделала? Она үлкен цех шығарды, производствоға көшті. 10 франшиза сатты. До сих пор она продает франшизы. Она вот это вот артығымен жасады. Теперь только она вот это все делает. Но чтобы прийти к этому даже, она несколько всего делала, понимаешь? Она есетевым займется. Она этот 1,45 қарызға кіріп, 1,45 нәрселерді жасап, она нашла вот это вот. Чтобы одно только найти, нужно пройти несколько ниш. Понимаешь? Находишь что-то свое, находишь только попробовав все. Потом только вот это вот делаешь, одан кейін барып басқа нишаға көшесің. Думаешь, у меня нет планов, что ли? Я хочу открыть, допустим, турагентство. Я хочу открыть турагентство. Я люблю путешествовать. Я хочу открыть цветочный магазин. Мне нравятся цветы. Я хочу ресторан открыть. Андай ресторан емес, какой-то кафетерий, там чай, андай бар ғой. Именно кафетерий хочу открыть, как Айжамал сияқты. Такой уютный, сейчас такой. Вот что-то такое хочу. Я хочу масштабный, у меня тоже много чего целей. Цельдарым көп. Но для этого я здесь должна какой-то этот сделать, понимаешь? Тұрақты, который и без меня будет делаться. А с Айгерімде это и без нее делается это все теперь. Она что делает? Мен продала и все, наняла и все, и дальше сама делает девать жоқ. Она же обучает этих всех. Когда франшизы продает, у нее один, да, допустим, цех, да? Второй цех, допустим, франшизу продала. Неважно, сама открыла или франшизу продала. Франшизу продала, она всех обучает же с нуля. Понимаешь? С нуля же обучает она все. Их, чтобы так же, как они сделали. То есть так же, как она сделала. Она же не говорит, пельмень сал деп тұрған жоқ қой. Она же свой же рецепт дает. Это именно для тех, кто хочет заработать больше 1 миллиона, да? А что, одан асса бола ма не? Одан асса. Мысалы 1 миллион болса, можно этот анау деп. Я. А если Да. 10 миллионов, Да. вот это вот. Да, если ты хочешь 1 миллион тенге зарабатывать просто, да, ты можешь там жырып там, мына жерден бір там ламинация жасап, әйтеуір бір 40-50 мың теңге тауып, мобилографиямен 100-150 мың теңге тауып, там не бар, таргет жасап 150 мың теңге тауып, обучение жасап там 150 мың теңге тауып, әйтеуір үйтіп бір 700-800 мың теңге табуың мүмкін, да? Окей, да, без проблем, окей. Ты можешь это пробовать? У каждого человека есть этапы. Просто асықпау керек, да? У меня вот такой этап, я должна пройти это деген болу керек, да? 3 года назад я все это проходила. И до сих пор прохожу. Я не говорю, что у меня все болдым. Айгерім тоже проходит. Но факт в том, что каждый опыт дает деньги. Деньги платят за что? За твой опыт. Не за то, что ты знаешь, а за твой опыт. Понимаешь? Но здесь есть потолок. Болды. Это потолок. Больше никак. Когда ты это делаешь, здесь больше никак. Понимаешь? Она сейчас что делает? Она сейчас делает там полуфабрикат, да? У нее уже шүкір стабилизировалась. Теперь она пробует другие ниши. Это не значит, что у нее все пошло-поехало идеально деген сөз емес. Она обратно приехала в эту точку, где она все это пробует. Поняла? И она найдет, пройдя этот путь, второй продукт, который, да? Мынандай. Это білмейміз, это будет обучение ли у нее, это будет ли пеньюары, которые она создает сейчас, или там что еще делает?
куппине бар киімдер, иә. Тағы не там? СММ команда. SMM команда тағы не істеп жатыр? Тағы не істеп жатыр? Палау Курдак, это у нее сюда зайдет. Сюда. Да. Так, тағы не істеп жатыр? Ну, неважно, там несколько, 3-4 ниш заодно пробует, но из них выстрелит одно. А возможно, не из них, а возможно, вообще басқа идея келет. И там забросит она все. Это увидишь только через 2-3 года, мы можем это сказать. Для этого потребуется минимум 1,5-2 года. Минимум. Если усердно работать, то 1,5 года. Если нет, там, асықпай, это 3 года. И через 3, вот, не зря же статистика дает 3 жылда этот бизнес, 3 жылда сақталынған, то есть 3 жыл жұмыс жасаған бизнес, много вероятности, что ол ары қарай жұмыс жасайды. 1 жылға дейін 80%, вот, бір ашылған бизнестердің 80%-ы 1 жылда жабылып қалады екен. Қалған 10%-ы ғана 3 жылға дейін шыдайды. 3 жылда шыдады ма, ары қарай ол, значит, шыдайды. 3 жыл шыдату ол оңай емес, извини меня, әр бизнесте ше. Еще бір орында тұру это одно, бір магазин ашып қойдың, бір там, не знаю, бутик ашып қойдың, и сен сол жерде 20 жыл отырсын деген әңгіме емес. Всегда должен быть рост какой-то. Всегда рост. Вот көбейту. Это и называется развитие, это называется классно. То есть у тебя вот это вот, делай все. Ты должна это пройти. Потом через, там, не знаю, через пару лет, сен отырасың на моем месте, возможно, если меня аскетесін, никто же об этом, то есть не застрахован, да? И ты будешь говорить өзің сияқтыларға: блин, я была такой. У меня была бір қақсап қалған там әпше, которая там отырғызып қойып миымды ашытып үйрететін еді естіп деп. Когда-то меня тоже учили. Абдразақ аға, Айгүл ханым Алматыдан, Эльвира Муртазаева. Они все мои были учителями, наставниками. Каждый мелочь түсіндіретін, каждой сферада. У меня до сих пор в каждой сфере свои наставники, да, например. Вот, поэтому весь вот этот путь проходишь, и это нормально. Но можно вот этот путь пройти 20 лет, а можно 2-3 месяца или там год пройти, да, максимум это год. У тебя уже пришло время в чем-то, определиться, понимаешь? А в этом помогает. Почему до сих пор нет? Потому что ты не прорабатываешься. Ускоряет процесс, что? Проработки. Один человек, смотри, ернесің ба, извини, вместо тебя никто не может сделать. Проработка дегенде, и отношения жағынан, и бизнес жағынан. Ты опять вот это вот. И анаған, и мынаған. Да. Өзімен жұмыс жасау, Да. денсаулық, Да. шаршамайсың ғой. Да? Ты думаешь, легко, что ли, прорабатываться? Но теперь смотри, успешный человек и неуспешный человек, разница с ней ойлайсың. Как ты думаешь? В чем разница успешного от неуспешного? Просто делает. Кто-то что-то делает, а кто-то там, то есть успешный человек это просто берет, осылай жасау керек па, и делает, да? Вот это все делает, плюс к этому, кто быстро, тез, Айгерім, как она сделала, знаешь? Она, знаешь, проработка қалай жатып алды? Она до сих пор прорабатывается, она мне пишет. Она только прорабатывается. Перезат, вот кто прорабатывается бізде офлайн курста, у них результаты шикарные, колоссальные. А кто не прорабатывается, говорит: ту содан бір нәрсе шығады дейсің ба, ту шаршап кетесің ғой, ту қиын ғой проработка жасау, ту десең, дегендер, они до сих пор вот сидят: енем, күйеуім, внимание жетпейді маған, деп отыр. До сих пор они вот так вот сидят, понимаешь? По факту же. Например, я прорабатывалась же. Когда ты прорабатывалась, внимание жағынан тоже прорабатывалась. А ты думаешь,
андай емес та, проработка деген нәрсе бір рет істей салдың болды деген нәрсе емес та. Почему? Потому что никто не знает сенің миыңда сколько нейронов, сколько там установок стоит, да, бір результатқа. У кого-то сколько блоков, да, например, у кого-то результат, чтобы дойти от А до Б, прекрасно знаешь, да, там несколько блоков только, да, а у кого-то там 1000 блоков, и каждый раз нужно это прорабатывать. Бір рет бір күн істедің болды деген сөз емес қой. И вот именно здесь ощущается разница кого? Успешного от неуспешного. Успешный человек это делает, ну, бір жерін түсіп қалмайды ғой, істеп көре салайыншы деп істейді, да, без ожидания результата. Просто он делает и не боится ошибаться. А неуспешные... Уақытына жетпей кетеді, например, проработка жасайсың да, кәдімгі 2 сағат уақыт кетіп. Хорошо, а теперь да. Медитация жасау керек. Хорошо. Жұмыс жасау керек, хотя бір пайдалы бір кітап оқу керек, ананы істеу керек, мынаны істеу күніне қалай. Ну да, если так посмотреть, сен мына жақта жұмыс істеу керексің, сен еще проработка, или сен проработка істеп жүре бересің, ешнәрсе істемей, уақытың саған кетеді. Просто нужно сделать так, андай керек емес та. Здесь уже кайдзен технология, да? Кайдзенді алсақ болады бұл жерде. Кітап оқуға сен күнде 20 минут уақыт бөл, болды. Не надо больше. И бәрін істеп, күнде цель жазу керек, күнде медитация, күнде проработка, не надо на все это. Күнде 1 сағат саморазвитияға бөл, болды. За 1 час что успела, то успела. Вместо того, чтобы деп бір күн уақытында қатты арнайсың, 2 сағат, 3 сағат отырасың да, и бір ай ешнәрсе істемейсің. Да? Лучше по 1 часу, вот по 1, ішіне қойып қой, вот 10 минут оқыш кітапты, болды, жетеді. Ты думаешь, результат болмайды? Болады. Проработка не надо. Проработка, мынандай нәрсе, да? Ол бітпейді, ол проработка, ол бітпейді. Просто нужно это делать регулярно. Күніне 10-15 минут, болды. 10-15 минут. 2, 3, 4 ары кетсе установканы проработала, все, иди дальше. Сен көрсей істеп. Результат болады ма, болмайды ма, ты это как увидишь? Ты это увидишь только так? Я? Сен, о, жаным. Ол кім? Обучениеде 1 сағаттап отырады ғой. Кім сағаттап істеп жатқан? Көрсетші маған. Нау сағаттап, күніне 4 сағат проработка істейді, содан кейін ақша аспаннан жауып жатыр деген адам. Көрсетші маған. Ақша аспаннан жаумайды ғой. Проработка к чему помогает? Примерно жоқ дегенде 30 минут. Нет, олар отырып жасамайды. Проработка это не такая вещь, которая отырып алып, так, тыныш, мен проработка жасауым керек дейтін нәрсе емес. Проработка, каждый раз сен проработка, кетіп баратсың ба проработка. Каждая ситуация, сен адаммен сөйлесіп жатсың ба, ты внутри прорабатываешься? Думаешь, я сейчас терплю тебя просто так, что ли? Из-за того, что я люблю тебя, что ли? Я внутри сейчас прорабатываюсь. Понимаешь? Я ее терплю просто так, что ли? Тем более тебя. Понимаешь? Каждый раз. Почему мы поставили вот это вот? Почему? Потому что каждый ойыңа түскен нәрсені берешь и просто айтасың, болды, все, кетесің дальше. Какой-то секунд, 10 секунд, 5 секунд уақыт алады. Но оған біз не істейміз? Я не говорю, что я идеально все делаю. Сіз жіберген кітапта андай дейді да, типа, нужно қайталау беру керек. Кім? Когда уже кітап именно с проработкамен істегенше. Не ма? Дарья Трутневаның кітап ма? Иә. Қайталау дұрыс қой, осы ғой қайталауға. Отырып алып азынан кешке ішін емес қой. Вы проработка болған қалай білеміз, когда уже эмоция уже нормально болған кезде. Я дұрыс қой, осын қайталай бересің ғой. Я. Осын көп ба не, қиын ба не, 1 минут уақытың кетеді, бір проработканы жасауға, например, ше. Но сен аффирмация айтып жүріп, ты за 1 месяц азынан кешке ішін айтып жүрген аффирмациямен, бірақ установканы 1 ай бойы не қыласың да, аффирмация айтумен ше.
А когда ты прорабатываешься, сенде 1 минутта бір установка жойылады. Если каждый день делать по 4 установки, наверное, на 4 жерде болсын. Ойбай, үйтіп санап кетпейді дерсің енді. Үйтіп санап, ну, окей, 120. Жиырманы көбейтеміз, 365, жоқ. 360. Жоқ, басынан 12. жоқ. 12. 4-ті көбейтеміз. 12. 12. Қанша болады? Қанша дедім? Жоқ, бағана қанша дедім? 120 дедік, е? 30-ым, 120 дедік, е? 2000-3000 проработка істеп кеткенсің ғой. 120-ны 12-ге көбейтсең, 1000 жарым. 1000 жарым. Аз ба не? Аз ба? И поэтому люди достигают вот этого результата. Проработка не үшін керек? Проработка деген нәрсе аспаннан ақша жаудыратын нәрсе емес ол. Просто сен күнделікті істеген нәрсеңді на расслабоне жасауға көмектеседі да. Күнделікті жасаған нәрсеңнен каждый нәрседен плюс алуға көмектеседі. Каждый раз сен возможностьтарды көре білуге көмектеседі да. Идеялар алып келеді. Я из-за того, что прорабатывалась, да, например, маған қазір одобрение беріп тұр. Из-за того, что я прорабатывалась, я ертеңге дейін деп. Из-за того, что я прорабатывалась, например, да, маған бағанағы рилстар түсіруге идеялар келіп тұр, да. Аспаннан просто, ну, я не говорю, что идеально. Мен де шаршаймын ғой, мен де адаммын ғой, иногда мен вообще не прорабатываюсь. Мен идеально қазір өзім айтып жатқандай проработка жасасам, мен мына жерде бүйтіп отпайтын едім, сенменше. Честно айтайын саған. Мен де жалқаумын да. Но саған қарағанда нормально. Поэтому саған ақыл айта аламын. Вот. И саған қарағанда тоже деп қойып деймін. Вот. Поэтому прорабатывайте. Типа. Не, реально прорабатывайте. Почему? Классно общаться, например. Я хочу и... Делай! И она... Читай! Хочу, да, ну, уақыт почти жетпеді, вот именно. Мен, например, білмеймін, өзім көп басымды ауыртпаймын да. Басты қатыру, мен негізі слишком жалқау адаммын, чтобы бір нәрсені бүйтіп жасау үшін ше. Білесің ғой, того жалқау болмаса мен бүйтіп жүрмейді. Но күніне бір-ақ сағатта, ары кетсе бір-ақ сағат болды, все. Оның ішіне и медитацияң кіреді, и аны кітап оқуың кіреді, и проработка 1,45 нәрсең кіреді. Если подумать, то я с первого курса читаю книги на русском, да. Ну, из-за этого сен осы жерде отырсың. Скорее всего. Просто ты читала книги и поменяла что-то в мышлении. Из-за этого ты сейчас здесь сидишь. Но, а где твои подруги, которые не читали? Гули қайда? Шынымен ғой? Где твои подруги, друзья, одноклассники, сокурсники, которые... Они же не читали, а ты читала. Ты не думаешь, из-за этого, вот сол кітап оқығандардың результаты ретінде осы жерде отырмын деп ойламайсың ба? Мынанша цифраларды, сенің миыңа ше? Сөйлеу үшін кітап көп оқы деп жатсыз ғой. Жоқ, дауыстап оқу керек. Дауыстап оқимын ғой, мен всегда. Нормально сөйлейсің ғой. Просто сен камераға шығуға қорқасың болды соған. Нормально сөйлейсің. Сен, например, миыңа наяқта 10 миллион, 20 миллион Lexus, я хочу Lexus деген нәрсе сиіп тұр ғой. Например, да, как минимум сиіп тұр ғой. Ты же қорықпай айтыватсың ғой, я хочу деп. Значит, ты это можешь сделать. Просто саған нана нәрселерді істеу керек, да. Кішкене фокус во-первых. Во-вторых, твои подруги даже об этом и мечтать же не могут. В твоем сен қасында жүрген, бірге өскен, которые не читали деген сияқты, да? Которые не делали то, что ты делаешь. Понимаешь, просто нужно не переставать. Твое дело это делать. И когда ты сомневаешься, мен істегеннен результат болмай қалама деп, когда ты сомневаешься, тогда сен Алладан берекет Алладан, әрекет адамнан дейді, да? Значит, әрекет жасадың ба? Әрекет берекетін берет деген нәрсеге Алланың сөзіне
сомнение ұстап тұрсың да, ау? Понимаешь? Понимаешь? Когда ты сомневаешься в своем результате, значит, ты сомневаешься в Всевышнего. Сен жасай бер, бере ма, бермей ма, бермей қойса да сен разы болу керексің. Твое дело саған не берді? Жаса, әрекет жаса деген поручение берді. Твое дело просто делать. А результат бере ма, бермей ма, қашан береді, это его уже. Его задача, это уже его выбор. Біз оған уже араласуға хақымыз жоқ та. Болу керек деп шарт қоюға, болу керек деп араласуға оның жұмысына біздің хақымыз жоқ, понимаешь? Когда мы сомневаемся, болмай қалама, это уже біз сомневаемся Аллахта. Может, ол өтірік айтып тұрған шығар деп тұрсың да, сен қазір болмай қалатын шығар, может, істегенде деген кезде, сен ана Құдай точно айтып жатсың ба? Может, өтірік айтып, өтірік айтып жатсың сен деп істемей қоясың да, примерно ше. Сондай ощущение, да, понимаешь? Вот, так что, когда ты будешь готова, тогда келет результатын. А когда уже бүкіл сөзде смысл қазбаласаң кете береді, да? Просто когда ты будешь готова деген, когда ты мысленно будешь, это уже здесь уже психология, опять-таки. Когда ты будешь готова к большим деньгам, менде үлкен ақша болған кезде. Еще, например, терапия бар, проработка бар, тағы не бар. 40 нәрсе бар ғой, соның қайсы дұрыс? Бәрін істе. Бәрін? Все и сразу емес, опять-таки. Я. Бәрін істейсің ғой. Әрқайсының бір өзінің рөлі бар. Сен нандай нәрсе айтып тұрсың ғой, сен мағанша. Так, қарным ашты деп тұрсың да. Палау жеген дұрыс па, манты жеген дұрыс па, беш жеген дұрыс па деп айтып тұрсың да. Түсін ба? Сорпа ішкен дұрыс па деп тұрсың да. Қайсысы дұрыс айтшы маған? Шетінен күнде бір күн ананы, бір күн ананы. Иә. Күнде палау жей берсең не боласың? Надоелің шығады ғой. Тура сол сияқты нәрсе ғой, да. Психология это тоже так же. И проработка, и терапия, и медитация, и аффирмация. Әрқайсының орны бар. Палаудың, мантының бәрін өзінің орны бар ғой. Я? По очереди. Тура сондай нәрсе ол. Ол рухани азық, да? Құранның өзінің орны бар. Например. Я? Мынаның бәрі то, что там терапия, анамно, я говорю, мидың несімен, да? Например. То есть, миға әсер етеді, да, оның барлығы ше. Ал Құран, духовность, например, да, ол уже сүре, дұға, это уже жүрекке әсер етеді, да? Жүректің тазалығы, да, ол ше. Жүректің тазалығы мидың тазалығына әсер етеді, мидың тазалығы жүректің тазалығына әсер етеді. То есть, сенің әрекетің ойыңа, ойың әрекетіңе әсер етеді, да? Иногда сен әрекетің мышлениеңді өзгертеді. Иногда мышлениең әрекетіңді өзгертеді. Допустим, онда бір екі курс алдың да, и бір курста айтады, типа, күніне идеал күн жазу керек, медитация жасау керек, азандай кешке жасау керек дейді, потом біреу айтады, оны жасамау керек дейді. Благодарность жасау керек дейді да, и біреу айтады, аффирмация айту керек, құндылығын жеткізіп, күшті қылып айтады, потом тағы аффирмациядан бөлек не айту, шүкіршілік жазу керек дейді, ананы жазу керек, и мынаның бәрін бір күнде жасау керек екенін деймін да, и потом мынаның бәрін все и сразу хочется дейсің, да? Все и сразу хочется, да, потому что айтады, если бір күн қалдырсаң, результат болмайды дейді, да, надо да бір күн қалдырсаң, результат болмайды. Потому что они же продают свой курс же. Нет, уже сатып алдың ғой. Дұрыс қой? Дұрыс қой? Мынандай нәрсе бар да, курсты алғаннан кейін бірге бір жасап, результат болмайтын болса, ақшаны қайтарып берем дейді да. Бірге бір ешкім жасай алмайды оны, понимаешь? Бірге бір жасау это невозможно. Ішінде біреуін алшы, біреуін, который тебе по душе. Или благодарность, или күнде цель жазу, или маған, например, цель жазу мотивирует. Мен благодарность, идеал күннен бұрын. Йога, фитнес, анау, танцы. Да, денсаулыққа пайдалы, я, точно айттың. Денсаулық, я, сен айтасың, и бассейнге бар, и йогаға бару керек, и танцыға бару керек, и там йоганың, я, анау да пайдалы, да?
То есть йоганың там неше түрлі түрлері бар ғой, бәріне қатысу керек деген сияқты әңгіме айтып тұрсың да, сейчас, понимаешь? То есть ішінде біреусін ал да, сондан результат шығаршы. Плаванияның өзі бүкіл нәрсені өзгертеді, например, жөндейді деген сияқты. Там. Или просто йогаға ғана қатыс. Или просто там, возьми, что по душе тебе. Здесь опять-таки мышление все и сразу. Хочу. Это не получится. Никак. Понимаешь? Просто күнделікті бір нәрсе жасау керек та, 1 сағат уақыт бөлесің да. Анан жасайсың ба, анан жаса, әйтеуір күніне 1 сағат бір нәрсе жасасай короче ше. Сосын как определить? Если сен ше, мен саған айтайын ба, күніне 1 сағат ше, сөйтіп өзіңе уақыт бөліп ше, там, неважно, да, там, медитация жасадың, цель жасаватсың ба, басқа, ну, желательно былай, желательно бір нәрсені біреу ғана алып қой. Идеал күн ба, бұл басқасын әртүрлі өзгерте беруге болады, бірақ именно идеал күнді, вот, күнде, вот, біреу бір нәрсені ғана, біреу, или цель ма, или благодарность ба, да, например, ше, цель жазу, или там не, бір нәрсені алда, бір нәрсені, вот, только бірақ, или там не, да, проработка ол и так, ол күнделікті ол сен, любой темаға кете беретін нәрсе, да, ол уақыт таңдап, специально ол үшін отыру емес, любой кезде, так, что-то мынандай болып тұр, так, сұрақ келді ма, прорабатываешься, болды, все, получаешь, да, ответ. Просто как? 1 сағат уақыт. Благодарность жазуға, допустим, 15 минут уақыт кетті. Қалған 45 минутта сен әр күні әр түрлі нәрсе жасай. Бір күн медитация жасайсың, бір күн цель жасайсың, бір күн бір нәрсе деген сияқты. Бір күн просто там, не знаю, да, вот, просто подышишь без телефона, это тоже работа над собой. Например, да? То есть, но бір нәрсе стабильно болу керек. Қалғандары ауса берсе болады деген сияқты, да? Если ше, көре бер, я. Он ішінен қалай білем, который мне по душе? Вон сен білген кезде мен саған бұндай сұрақ қоймайсың. Просто саған келген жоғар. Просто понимаешь, сен просто мынаны жаса да, күнне 1 сағат, 1 сағат керек емес, жарты сағат істеші, бұл жарты сағат күнне, бұл. Мен идеал күн кітап жазасың. Жаным, мақыл, идеал күнді алып тасташы бұл. Күнне 1 медитация алып ал да, соны істеші болды. Күнне 1 медитация тауып ал да, бұл соны күнне 1 рет істеп тұршы, болды басқа. Ештеңе істемей-ақ қой. Как живешь, так и живи. А? Жазғың келіп жатса жаза бер. Но андай да. Кәдімгі кеше уақыт таймер қойып қоймын. Сен и так бұл жырақсың ше, сен қолмен жазбай қойшы ештеңе. Сен ше мынандай нәрсе қойып қойшы. Просто ол әркімге әртүрлі да, айс, понимаешь? Әркімге әртүрлі. Біреуге ол подходит, біреуге не подходит. Киім кию керек, но у каждого своя же одежда. Сен рубашка маған жараспайды, мен костюм саған жараспайды деген сияқты да. Біреуге жарасады, біреуге жараспайды, біреуге болады, біреуге болмайды да. Сен өзін и так бұл, сен намазын өзін же, 2 ракат намазын өзін 20 минут оқитын адамсың, айналайын ау. И как после этого? Мен 2 ракат намаз 2 минут оқимын негізі ше. Да. Білесің ғой, 5-ді 10 ракатта мен 11 минутта оқимын, например, да. Сен білмеймін, короче, қанша 1 сағат оқитын жарсың, жаңа 1 сағат болып келдің ба, не істедің? И то парызын ғана оқыдың ба? Ба, нормально оқыдың ба? 4 сағат оқыдың ба? Сондай бір нәрсе оқыдың ба? Асықпа дегенде, извини меня, ана жерде деп созу емес қой. Білмеймін, мен енді просто это нау дұрыс емес деген нәрсе жоқ. Сен көңілің соған алып тұрса, сен значит сөйтіп оқы, окей, ол жерде проблема жоқ. Но сен анайда шаршап кетесің да, когда сен күнде 1,5 сағат идеал күн жаза беріп ше. Если ода проблема болса, сен просто никуда 15 минуттық медитация тауып ал да. Или